Қайырлы кеш, қымбатты телекөрермендер. Бұл апта ішіндегі жаңалықтарды ашықтайтын және саралап өтетін апталық ақпар бағдарламасы. Сіздермен бірге мен Айнұр Төлеуғалиқызы. Алдымен аңдатпа. Индустрия және инфрақұрылымдық даму министрі Бейбіт Атамқұлов ақылы жолдарға жаңа тариф енгізілмейтінін айтты. Сондай-ақ жөнделмеген жолдар ақылы болмайды. Осы аптада Батыс Қазақстанда карантиндік шектеу шаралары жеңілдетілді. Батыс Қазақстан облысы бас мемлекеттік санитар дәрігері Мұқамғали Арыспаевтың 31 мамырдағы жаңа қаулысы шықты. Қаулы 2 маусымнан бастап күшіне енеді. Кеше Елордада онлайн режимде сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл мәселелері бойынша 5-ші республикалық кәсіпкерлер форумы өтті. Онда кәсіпкерлер палатасы ел бизнесін дамытудың жаңа жолын ұсынды. Индустрия және инфрақұрылымдық даму министрі Бейбіт Атамқұлов ақылы жолдарға жаңа тариф енгізілмейтінін айтты. Сондай-ақ жөнделмеген жолдар ақылы болмайды. Министрліктің ресми дерегі бойынша қазір елдегі ақылы жолдарда жеңіл автомобиль үшін 1 шақырымдық тариф 1 теңге, ал автобустар үшін ондағы орындық санына байланысты 1 шақырымға 5-15 теңге аралығында. Ауыр жүк көлігелері 1 шақырымға 5 теңгеден 25 теңгеге дейін төлейді. Айта кету керек, Қазақстанда республикалық маңызы бар жолдарды жалпы ұзындығы 25 мың шақырым. Күтіп ұстауға жыл сайын 40 миллиард теңге жұмсалады. Қазақ жол ғылыми зерттеу институтының мамандары ауыр жүк көліктер үшін тарифті 38 теңгеге дейін көтеруді ұсынған болатын. Бірақ министрлік пен салалық ведомство бұл ұсынысты бекіткен жоқ. Қазір 2013 жылға тариф қолданып отыр, дейді ведомство басшысы. 2025 жылға дейін автожолдарды 11 мың шақырымына ақылы жүйені енгізу жоспарланған. Мәселен, көрші елдерде ақылы жүйе бұрыннан бар. Ондағы тарифтік мөлшерлемелер біздің елдегі көрсеткішпен салыстырғанда әлде қайда жоғары. Салыстырып қарайтын болсақ, Ресей Федерациясында жүк көліктері 1 шақырым үшін 22 теңге төлейді. Италия мен Германияда орта есеппен алғанда 70 теңге. Беларусь Республикасында 80 теңге, ал Хорватияда жүк көлік үшін жолда жүру 22 теңгені құрайды. Жүк көлігі жүргізушілерінің наразылығына қатысты Қазавтожол қандай жауап қатты? Бұл мәселе билік тарапынан қадағалауға алынып отыр ма? Бұл орайда жүк көліктері жүргізушілер тарапынан айтылған мәселелер ескерусіз қалмайды деген мамандардың айтар уәждері қандай? Елордалық тілшіміз Әселім Қалкен айтып берсін. Неше күннен бері еліміздің түкпір-түкпірінде жүк көлігелері жаңа учаскелердің ақылы болғанына наразылық білдіріп, бас көтеріп, индустрия министрлігінен ақылы жолдардың тарифін төмендетуді талап еткенді. Жүргізушілердің айтуынша 1 шақырымға 37 теңге төлеу қалтаны қағады. Болмаса ақыл жолдан бөлек жүк көлігіне арналған жол салып берсін деп отыр олар. Өз кезегінде Қазавтожол компаниясы жүргізушілердің бұл талабы талқыланады, бір шешімге келеміз деген уәдесін үйіп төккен болатын. Алайда бүгінгі брифингте министр Атамқұлов нақты жауабын айтты. Оның айтуынша жол төлемі үкіметпен 2013 жылы Астана-Щучинск жолын ақылы еткен кезде бекітілді. Сол баға жаңа учаскелерде қолданылып келеді. Ал көрші елдерде ақылы жол тарифі әлдеқайда жоғары, дейді ол. Ресейде жүк көліктері 1 шақырым үшін 22 теңге төлейді. Германия мен Италияда 1 шақырымға 70 теңге төлем жасайды, ал Белоруссияда ол 80 теңгені құрайды, дейді министр. Сондықтан Қазақстанда ақылы жолдардың тарифі өзгермейді. Тарифы установлены в 13 году правительством. Тариф өзгермейді. 2013 жылы бекітілген тариф неше инфляция болса да өзгермеді. Бұл өте ыңғайлы. Ақыл жолдармен жүріп жатқандар тарапынан бірде бір шағым түскен емес. Ал Батыс Қазақстан, Ақтөбе облыстарынан түскен шағым қайтарым, ол өңірде жол 20 жыл бұрын салынған. Онда ақылы жолдар жоқ. Бүгінде біздің елде ақылы жолдардың 1 километр үшін жеңіл автокөлік 1 теңге төлейді. Автобустар 5 теңгеден 15 теңге аралығында. Ал жүк көлігелері 1 шақырым үшін 5 теңгеден 25 теңге аралығында төлем жасайды. Министрлік 2025 жылға дейін елде 11 мың километр жол ақылы болады деп отыр. Биыл маусым айынан бастап 5800 шақырымға төлем енгізу көзделген еді. Ол жоспар жүзеге аспай қалды. Оған жүргізушілердің наразылығы себеп болуы мүмкін бе? Ашылатын жолдардың сапасын, соның бәрін қайтадан тексеру басталған бізде мамыр айында. Оның бәрі әлі аяқталған жоқ. Біраз жерлерде ремонт жүргізу керек қайтадан. Соның бәрін біз қазір есептеп, қайтадан сол жұмыстарды жалғастырып, ремонт біткеннен кейін соның бәрін, сол әр учаскесін арнайы актпен қабылдап, соның кейін ашылатын болады.
Қазақстанның ақылы жолдарында Еуропадағыда сервис жоқ. Бұған біздің елдегі жол алшақтығы себеп, дейді Атамқұлов. Еуропада елді мекендер тығыз орналасқан. Жолдардың кірісі өте жоғары. Көлік ағыны да тығыз. Ал Қазақстанда 500 шақырым жолдың бойында бірнеше шағын елді мекен ғана орналасқан. Жолдарды күтіп ұстау өте қиын. Қытымыр қыста техника дер кезінде барып жолды тазалап үлгермей жатады. Халық пен көлік саны тығыз елдерде жолдың шығыны тез ақталады, деп ағынан жарылды министр. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК Қыркүйек телеарнасы, Елордадан. Тақырыпты одан ары қарай жалғастырамыз. Еліміздің әр өңірінде жүк көліктері ақылы жолдарға қатысты наразылықтарын білдіруде. Мәселен, маңғыстаулық жолаушылар және қостанайлық, оған қоса өңірдегі жүк көлік иелері бүгінгі таңда ақылы жолға қатысты сын пікір айтуда. Жүк көліктерінің жүргізушілері бірнеше күннен бері қарсылық білдіріп талаптарын жеткізді. Олар белгіленген тариф жол сапасына сәйкес емес дегенді алға тартады. Яғни жол бойында тынығу орындар жоқ. Оған қоса жөнделмеген жолдар жүргізушілерді онсыз да жол бойындағы шығындарын еселей түседі. Толығырақ Маңғыстау облысындағы меншікті тілшіміз тарқатады. Қайырлы кеш, әріптестер. Жүргізушілердің айтуынша, әр шақырым үшін 5-25 теңге аралығында ақша төлеуі тиіс. Кей аймақтарда төлем 37 теңгеге дейін жеткен көрінеді. Сондықтан жүргізушілерге ақылы жүйеге көшпес бұрын жол сапасын жақсартуды талап етіп отыр. Жол не соответствует ақшалуға. Жасасын жолдың жағдайын. Мал өтпейтін деп істесін. Бір. Қыста жол таза болсын. Құм мен песок төгілсін жағып, дұзы. Малға қасың ба, мал сайрап жатыр жолдың үстінде. Қызылған болып жатыр қазір, қараңдар. Водительші тарап. Водительші тарап бір. Газды қазір айқаймен әрең ұстап отыр. Оның өзінде кеше 10 теңге қымбат шығып кетті. Сәлекін білеміз, 200-дің үстіне шығып кетті. Бензинді де қазір Россиямен теңестіреміз деп 200-ге алып баратыр. Менде 6 бала бар қазір. Мен жағдайымды қысатын болсам, мен қазір көшеге шығып отырам болсам да. Бір машина күніміз қарап отыр. Ода кредит қалған машина. Жүргізушілер жол сапасы сын көтермейтін болса, төлем алынбасын, дейді. Сондай-ақ жүк көліктері үшін 37 теңге мөлшерінде бекітілгелі отырған тарифке де қарсы шықты. Бұдан бөлек жолдарда ақылы жүруге 5 жылдық мораторий енгізуді ұсынып отыр. Ашуланған жүргізушілер мұны коронавирустық пандемияның нәтижесі деп түсіндіреді. Болмаса қасына қосымша тегін жол салсын. Халыққа бұйыр берсін. Пандемиядан өзіміз әрең шығып отырмыз осы отқанда. Кредит бар, барлығы бар. Сол айтарымыз. Жүргізушілердің айтуынша, ақылы жол халықтың қалтасын қағады. Егер шенділер тұрғындардың уәжіне құлақ аспаса, 10 күн бойы бейбіт митинг ұйымдастырамыз, деп отыр. Өңірімізде эпидемиялық ахуал жақсарып келеді. 2 ай бойы облысымыз ауру таралу көрсеткіші бойынша қызыл аймақтар тізімінде болса, өткен аптадан бастап ауру таралу көрсеткіші төмендеп сары аймақтар тізіміне енді. Осы аптада Батыс Қазақстандағы карантиндік шектеу шаралары жеңілдетілді. Батыс Қазақстан облысының бас мемлекеттік санитар дәрігері Мұқамғали Арыспаевтың 31 мамырдағы жаңа қаулысы шықты. Қаулы 2 маусымнан бастап күшіне енді. Облыстың сары аймаққа кіруіне байланысты шектеу шаралары жеңілдетілді. Атап айтқанда, бұған дейін мемлекеттік органдар мен квазимемлекеттік сектор ұйымдары қызметкерлерінің кемінде 80, жеке кәсіпкерліктегі 50% қашықтан жұмыстан жасап келген еді. Енді 2 маусымнан бастап мемлекеттік органдар мен квазимемлекеттік сектор ұйымдарының кемінде 50% жұмысын қашықтан атқарады. Сонымен қатар мемлекеттік органдар, ұйымдар, офистер мен қызметкерлерге COVID-19-ға қарсы вакцинациялау жүргізген жағдайда қашықтан және штаттық форматта жұмыс істейтін қызметкерлердің пайыздық арақатынасы жөніндегі талаптарды ескермей қызметті ұйымдастыралады. Осы орайда екпенің толық курсынан өткен және соңғы 6 айда коронавируспен ауырып емделіп шыққан барлық қызметкерлер штаттық режимде жұмыс істей алады. Алайда жиналыс, кеңестер, семинар, конференциялар селекторлық режимде және бейнебайланыс арқылы өткізіледі. Басқа да карантиндік талаптар сақталады. Облыстың сары аймаққа енуіне байланысты шектеу шаралары жеңілдетілді. Атап айтқанда, енді жексенбі күндері сауда орындары мен жабық базарларға жұмыс жасауға рұқсат берілді. Сары аймақ бойынша жаңағыдай бұрын, егер де мемлекеттік нысандар 80%-ға дейін арақашықта жұмыс жасайтын болса, бүгінгі таңда 50%-ға дейін рұқсат берілген болатын. Балабақшаларда 15 баладан болса, қазіргі таңда 25 балаға дейін. Облысаралық Атырау, Орал арасында бізде қазір жүретін бір автобусымыз бар. Бұғанда да егерде шектеу қойылса қызыл аймақта бүгінгі таңда рұқсат етілді. Алайда жиналыс, кеңестер, семинар, конференциялар селекторлық режимде және бейнебайланыс арқылы өткізіледі. Басқа да карантиндік талаптар сақталады. Я думаю, к концу 2022 года.
Менің ойымша 2022 жылдың соңына қарай жағдай тұрақталады. Қазір халықтың шамамен 60% ауырып шықты, ал 40% вакцина қабылдады. Яғни ауруға қарсы иммунитет қалыптасып келеді. Кеше күні облыста ауру жұқтырған 75 адам анықталды, облыста 68 мыңға жуық адам вакцина қабылдаған. Апталық ақпар бағдарламасын одан әрі қарай қаржылық шолу айдарымен жалғастырамыз. Әлем елдерінің экономикасы қалыпқа келе бастады. Сарапшылардың пікірі осындай. Өйткені соңғы кездегі вакцинациялаудың жоғары деңгейде өткізілуі кәсіпорындардың қайта жұмысын бастауға себеп болуда. Яғни жыл соңына дейін әлемдік ішкі жалпы өнім 5,8%-ке жетеді. Бұл соңғы 48-ші жылдардағы рекордты көрсеткіш. Экономиканың қалыпқа келуі халықты вакцинациялаумен тікелей байланысты, дейді мамандар. Өйткені қазір ақш пен Ұлыбританияда вакцина дозысы тұрғындардың 90%-не жетеді. Сәйкесінше, осы елдерде өсім әлемдік орташа көрсеткіштен жоғары болады. Ал дамушы елдер экономикасының қайта аяққа тұруы 5 жылға дейін созылуы мүмкін. Ұйым мамандары пандемия кезінде елдің сыртқы қарызын арттырмауға, салық жүйесіне тиімді өзгерістер енгізіп, білім беру, денсаулық сақтау және климаттың өзгеруіне байланысты жобаларға инвестициялар арттыруға кеңес береді. Өйткені кез келген қиын жағдайда білім мен денсаулық қана елді алға сүйрететініне сенімді. Алаяқтар Ұлттық банктің қызметкері ретінде хабарласа бастаған. Ұлттық банк ақша жымқыру мақсатында азаматтардың жеке деректеріне ие болу үшін Ұлттық банктің қызметкері ретінде телефон шалатын алаяқтардың көбейе бастағанын ескертеді. Ұлттық банк жеке тұлғалардың шоттарына қызмет көрсетпейді. Ақшалай есеп айырбастау мен мәміле жасамайды. Ұлттық банкте шоттарды тек қана Ұлттық банктің екінші деңгейлі банктердің шектеулі заңды тұлғалардың операцияларын есепке алу үшін ашылады деген хабарламада. Осыған байланысты Қазақстан Ұлттық банкі ақша жіберіңіз деген электронды хаттар мен белгісіз нөмірлерден түскен қоңырауға жауап бермеуге кеңес береді. Белгісіз банк шоттарының реквизиті көрсетілген аяқ асты ақшаға тап боласыз деген хабарлама немесе телефон қоңырауы көбінесе алаяқтардың әрекет екенін байқатады. Ұлттық банктің ақша жөнелтіңіз деген сипаттағы күмәнді хат немесе қоңырау түссе, құқық қорғау органдарына арыздауға жеттелінген ескертуде. Тақырыпты одан әрі қарай жалғастырамыз. Ұлттық банктің қолма-қол ақша айналымы департаментінің директоры Жомарт Қажымұратов Ұлттық банк 2006 жылдан бастап және одан кейін шыққан банкноттарды айырбастауға қатысты жағдайды түсіндіріп берді. Халықтың көптеген өтініші негізінде сондай халықаралық тәжірибені ескере отырып, Ұлттық банк 2006 жылдан бастап және одан кейін шыққан банкноттарды айырбастау үшін шексіз мерзім енгізу туралы шешім қабылдады. Жаңа банкнот шыққан жағдайда 12 ай ішінде ескі банкнотпен қатар қолданыста жүреді. Басқаша айтсақ, ескі банкнотта жаңа банкнотта заңды төлем құралы болады. Және оларды бір жыл бойы барлық төлем түрі бойынша қабылдауға міндетті, деді Жомарт Қажымұратов. Оның айтуынша, қандай да бір банкнот айналымнан шыққаннан кейін оны 3 жыл мерзім ішінде Ұлттық банктің филиалдарынан, екінші деңгейлі банк бөлімшелерінен, Қазпошта акционерлік қоғамы кеңселерінен айырбастап алуға болады. Егер сіз белгілі себептерге байланысты айналымнан шыққан банкноттарды 3 жыл ішінде екінші деңгейлі банктар мен Қазпошта акционерлік қоғамының кеңселерінде айырбастай алмай қалсаңыз, онда Ұлттық банктің филиалдары оларды мерзім бойынша шектеусіз қабылдайды. Елімізде 2021-2025 жылға дейін мұнай-газ химия саласында 7 өндіріс ошағы іске қосылады. Жобалардың жалпы құны 17,5 миллиард доллар. Энергетика министрі Нұрлан Ноғаев мәжілісте өткен отырыста мұнай-газ химия саласын дамытудың 5 жылдық ұлттық жобасы қандай нәтиже бедіретінін түсіндірді. Үкіметпен мұнай-газ секторының шикізаттық бағыты терең өңделген. Қосылған құны жоғары өнім шығаруға бағдарлау бойынша жұмыс жүргізіледі. Қойылған міндеттерді іске асыру ақылы мұнай-газ химиясы өнімдері өндірісінің көлемін 2025 жылға қарай 2 миллион тоннаға жеткізу көзделген, деді Нұрлан Ноғаев. Министрдің сөзіне қарағанда, осының арқасында мұнай-газ химиясы өнімдерінің экспортын 2025 жылға қарай 8 есеге ұлғайтып, 1,336 миллиард доллар табыс әкеледі, деп көздейді. Бұл барлық кірістің 80% құрайды. Осылайша 2025 жылға дейін жалпы құны 4,7 миллиард доллар болатын 5 зауыттың құрылысын аяқтап, жалпы құны 12,7 миллиард доллар болатын 7 зауыттың құрылысын бастау көзделуде, деді ведомство басшысы. Коронавирусқа қарсы вакцина алғандар ашық жобасы арқылы жасыл мәртебеге ие болады.
Бұл туралы цифрлық даму инновациялар және аэроғарш өнеркәсібінің министрі Бағдат Мусин халық алдындағы есепті кездесудің қорытындысында айтты. Біз денсаулық сақтау министрлігімен бұл жұмысты жүргізіп жатырмыз. Келесі аптаның басында бізде барлық вакцина алған адамдар ашық қосымшасында жасыл мәртебеге ие болады. Қазір біз оны ашық функциясы деп атаймыз. Себебі ол бірнеше қосымшаларда қол жетімді болады, деді Бағдат Мусин бұқаралық ақпарат құралдары өкілінің сауалына берген жауабында. Сонымен қатар ұлттық ақпараттық технологиялар акционерлік қоғамының басқарма төрағасы Ростислав Коняшкин бүгінгі таңда негізгі интеграциялық жұмыстар аяқталғанын, жұмыстың тек соңғы бөліктері қалғанын жеткізді. 2035 жылға қарай ет, сүт немесе теңіз өнімдерінің 11% балама ағуыздан жасалады. Бұл туралы Forbes агенттігі хабарлады. Сала мамандарының айтуы бойынша адамдар жасанды ағуызды өте жақсы көреді және тез қабылдайды. 2020 жылы әлемде 574 миллион тонна ет, теңіз өнімдері, сүт өнімдері мен жұмыртқа желінген. Бір адам басына шаққанда 75 келіден келеді. Сарапшылар мен белсенділердің мазасыздағанына қарамастан, жыл сайын дамушы елдер ағуыз өнімдерін пайдалану артып отыр. Ағуыз өнімдерін жиі пайдаланудың қоршаған ортаға салдары қандай? Өз етін жейтін жануарға адамдар қандай қарым-қатынаста болуы керек? Ағуыздан жиі пайдаланатын денсаулыққа зиян бар ма? Бұл бүгінде өзекті сұрақтардың бірі. The Boston Consulting агенттігі сарапшыларының болжамынша, қарапайым ағуызға қарағанда балама ағуыз тағамдарына сұраныс артады. Балама ағуыз дегеніміз жануарлар ағуызының дәмі мен құрылымына ұқсас өсімдік негізінде дайындалатын өнімдер. Қазір балама ет ірі мейрамханалардың мәзірінде пайда болып үлгерді. Мамандар ең танымал 10 тағамның 9-ын қымбат емес балама ағуыздарды пайдаланып жасауға болады, дейді. 2035 жылы ағуыздан өнім, яғни ет, теңіз өнімдері, жұмыртқа және сүттің 11% балама ағуыздан жасалады. Балама ағуыздар пайдалғана емес, олар климат өзгеруімен күресте көмектесе алады. Жаппай балама ағуызды енгізу арқылы 2035 жылға қарай жыл сайын Жапония атмосфераға лақтыратын көмір қышқыл газының көлемінде тең газды үнемдеуге болады, дейді. Бұл биоалуан түрлілікті сақтап қана қоймай, су ресурстарының жағдайын жақсартып, азық-түлік қауіпсіздігін нығайтуға көмектеседі. Ресей ұлттық әл-ауқат қорында ақш долларын сақтаудан бас тартады. Сондай-ақ Ұлыбритания фунт стерлингінің үлесі 10%-ден 5%-ке төмендеді. Валюта құрылымындағы өзгеріс алдағы бір айда іске асады. Бұл туралы көрші елдің қаржы министрі мәлімдеді. Айтуынша, қорда ақштың 1 доллары ғана сақталмайды. Бұған дейін оның үлесі 35% болған еді. Есесіне евро мен Қытайдың юаніна басымдық беріледі. Яғни қаржының 40% евро мен 30% Қытайдың валютасында сақталады. Сондай-ақ алғаш шырет Ресейдің ұлттық әл-ауқат қоры 20% байлығын алтынмен сақтауға бел байлайды. Айта кетейік, 1 мамырдағы мәлімет бойынша Ресейдің ұлттық қорында 13,8 триллион рубль бар. Оның 40 миллиарды ақш доллармен сақталған. Қаржы министрлігінің мәлімдемесінен кейін Ресей қор нарығында доллар мен евроның құны сәл төмендеген. Қазақстан қор биржасында ақштың 1 доллары 427,99 тиын, евро 521,81 тиын, ал ресей рублі 5,85 тиын деп белгіленді. Ал жұма күнгі 4 маусымдағы ақпарат барысында мұнайдың әлемдік бағасы өсіп келеді. WTI мұнайының шілде айындағы фьючерстері 0,55%-ға көтеріліп, бір баррелі үшін 69,121 долларға жетті. Ал Brent маркалы мұнай фьючерстері тамызда жеткізілгенмен 0,57%-ға өсіп, бір баррелі үшін 71,176 долларды құраған. Кәсіпкерлер палатасы ел бизнесін дамытудың жаңа жолын ұсынды. Кеше онлайн режимде сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл мәселелері бойынша 5-ші республикалық кәсіпкерлер форумы өтті. Атамекен кәсіпкерлер палатасының төралқа төрағасы Тимур Құлыбаев ел президентінің кәсіпкерлікке арналған жаңа нормативтік құқықтық актілерді дайындау туралы тапсырмасына қатысты атқарылып жатқан шараларды атады. Сондай-ақ кәсіпкерлердің қатысуымен орын алатын жемқорлық мәселесі де айтылды. Тақырыпты елордалық әріптесім Әселім Қалкен толықтырады. Отандық бизнесті дамытудың жаңа жолы ұсынылды. Ең алдымен кәсіпкерлікке арналған заңнамаларды реттеу жұмысы тұр. Бизнесті реттеу саясат адамдардың өмірі мен денсаулығын, қоршаған ортаны қорғауға бағыттауы тиіс, дейді кәсіпкерлер қауымдастығы. Ол үшін бизнеске қойылатын талаптарды реттеу қажет. Мы попытались посчитать все требования к бизнесу и остановились на отметке в 30 000 нормативно-правовых актов.
Біз бизнеске қойылған барлық талапты ескеріп, 30 000 нормативті құқықтық актіге тоқтадық. Бізде тек бизнес саласына қатысы бар, заңдардың өзі 200-ден астам. Мұндай жағдайда кәсіпкерлік субъектілері қалай жұмыс істейді? Әсіресе шағын және орта бизнес. Дамыған елдердің тәжірибесіне сүйене отырып, жаңа реттеу саясатында ойын шартын өзгерттік. Өзектілігін жоғалтқан, қайталанатын бизнеске қойылатын талаптар алынып тасталады. Қалған талаптардың бәрі бірыңғай реестрге енгізіліп, цифрландырылады. Ел экономикасында шағын және орта бизнестің үлесі 25%-ның үстінде. Бүгінгі күні шағын және орта бизнеске салынып отырған салық тым жоғары, дейді кәсіпкерлер. Негізгі салық төлейтін 2000-нан астам ірі кәсіпкерлік, 6000 орта кәсіпорын бар. Ал 1 миллионға жуық шағын және орта бизнес салық төлеуден жалтарып жатады. Оның өз себептері бар. Всячески избегают уплаты налогов, поскольку не понимают и боятся сложного администрирования. Шағын бизнес салық төлеуден қашады, себебі әкімшілік қиындықтардан қорқады, кедергілер көп. Сондықтан шағын және орта бизнес үшін ең аз қарапайым салық енгізілуі керек. Олар үшін салық төлеу коммуналдық қызмет төлемдерін жасаумен тең болуы тиіс. Әсіресе еңбек қорына төленетін жарналар көп. Қазір әр жалдамалы жұмысшы үшін жұмыс беруші 5 төлем жасайды. Жалпы алғанда 34%. Бизнестің сыбайлас жемқорлыққа қатысты өткен форумында ірі нысандарды салу кезінде дамыған елдердегідей жобалық жоспарлауға көшу керек, сондай-ақ бюджет қаражатын бөлуден бастап игеруге дейін сүймелдеуді енгізген жөн. Мемлекеттік қаржымен жұмыс істегің келсе, ашықтыққа дайын бол, дейді жемқорлықпен күрес агенттігінің басшысы Марат Ахметжанов. Атамекен палатасы мен сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес агенттігі бірлесіп, агроөнеркәсіп кешеніндегі субсидиялар мен дотациялар беру саласындағы тәуекел аймақтарына талдау жүргізуді бастамақ. Бұл жақында өтетін ауыл әкімдерін сайлауға қатысты қамтылып отыр. 5 жылдың ішінде субсидиялауға 1 триллион теңгеден астам қаражат бөлінді. Ауыл шаруашылығы бойынша қозғалған қылмыстық істердің жартысынан көбі, яғни 54%, субсидия ұрлаумен байланысты. Қазаннан қақпақ кетсе, иттен ұят кетеді, дейді. Сондықтан бүгінгі мынау жағдай, сол жемқорлыққа бір жақсы жағдай жасалып отыр. Соны біз бұзуымыз керек, бір жақсы тосқауыл қоюымыз керек. Агенттіктің мәліметінше, өткен жылы сыбайлас жемқорлық тәуекелдерінің 90% антикордың сыртқы талдауымен анықталған. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК Ақыргек телеарнасы, Елордадан. Қала тұрғындары мен қонақтарының назарына, немесе Батыс Қазақстан облысының тұрғындарына. Жылдың соңына дейін Орал халықаралық әуежайының су жаңа терминалы тұрғындардың игілігіне қызметке пайдалануға берілетін болады. Бұл туралы облыс әкімі Ғали Есқалиев мәлімдеді. Орал халықаралық әуежайының құрылысы биыл жыл соңына дейін аяқталатын болады. Бүгінде 100-ге жуық жұмысшы жаңа қос қабатты нысанды жыл соңына дейін аяқтау үшін бар күшті сарп етуде. Естеріңізге сала кетеміз, 2015 жылы жасанды ұшып-қону жолағына күрделі жөндеу жүргізіліп, барлық түрдегі қазіргі заманғы әуе кемелерін шектеусіз қабылдауға мүмкіндік туды. Алайда терминал ғимаратының тозуы және техникалық базаның ескеруі әуежайдың жолаушылар өткізу қабілетін арттыруға және жаңа әуе бағыттарын ашуға мүмкіндік бермейтін. Орал қаласының әуежай ғимараты сонау совет үкіметі заманынан еске түсіретін көне ғимарат болатын. Тіпті тоқырау кезеңінің көрінісін қаз қалпында сақтап қалған бұл мүйіз 40-50 жылдар бұрынғы оқиғаларды таспаға түсіруге таптырмас декорацияда еді. Бұрынғы әуежай ғимаратының іргетасы 1979 жылы қаланған, осылайша сараптама жүргізілген соң мамандар терминалды 100% тозығы жеткен деген шешім шығарды. Әуежайдың халықаралық деген атына заты сай емес жолаушыларға қолайсыз, инфрақұрылымы нашар, шынында да моральдық һәм материалдық жағынан әбден тозған болатын. Қазақстанның батыс қақпасы саналатын әуежай құрылысы аяқталған соң, бұрын сағатына 200 жолаушыға қызмет көрсетілсе, жөндеуден соң 400 жолаушы әуежайдан шыға алады. Сонымен қатар ғимараттың көлемі 2 есеге ұлғаймақ. Ал 4 жыл бұрын апатты жағдайда болуына байланысты ұшып-қону жолағы жөндеуден өткізілген еді. Өздеріңізге белгілі, халықаралық әуежай терминалының құрылыс жұмыстары бірнеше жылдан бері жүзеге асырылуда. Атқа мінерлер жылдың соңына дейін терминал құрылысы аяқталып, ел игілігіне пайдалануға беріледі, деп мәлімдеді. Алайда қала тұрғындары мен қонақтар осы орайда құрылыс жұмысы барысында бірқатар ұйымдастыру шараларының дұрыс жүзеге асырылмағанын тілге тиек етті. Жұмыс көрініп тұр, стройка өтіп жатыр, бірақ қазір көп мәселе дұрыс шешілмеген. Сервис деген қазір келген адамға, қарсылап тұрған адамға сервис мұны бастықтан ойлаған жоқ. Сондықтан мен айтатын сөзім бір сөз: дұрыс жасасыз, ұят бол. Біздің
қаланың есігі дұрыстау керек. Қазір болашақта бір күнде 400 адамға дейін қызмет көрсететін жаңа терминалдың құрылысы қызған. Нысан басындағы құрылысшылар түсірілім тобымызды көре сала, аттондарын ала қашып, қандай да бір ақпарат беруден бас тартты. Тек бізге белгілі бір ғана мәлімет, құны 6,5 миллиард теңгені құрайтын жаңа нысанның жыл соңында пайдалануға берілетіні. Бұл туралы осыдан бір апта бұрын аймақ басшысы Ғали Есқалиев Қазақстан Республикасының президенті жанындағы орталық коммуникациялар қызметі алаңындағы баспасөз мәслихатында мәлімдеді. Значительно увеличилась площадь. Әуежай құрылысы жыл соңына дейін аяқтау жоспарланып отыр. Барлық күш тартылуда. Болашақта су жаңа ғимарат тұрғындар мен қала қонақтарына қызмет ететін болады. Құрылыс менің бақылауымда. Естеріңізде болса, әуежайды қайта жөндеу жұмыстары 2018 жылы басталып, оған бастапқы уақытта 1,5 миллиард қаражат бөлінген еді. Кейін әуежай терминалын қайта құру жөндеу жұмыстарында техникалық қателіктер орын алғандықтан жоба уақытша тоқтатылды. Сондай-ақ, жаңа терминалдың құрылысы биылғы жылдың басында жобаға бірқатар өзгерістер енгізілгеннен кейін қайта жанданды. Бірінші жылдан бері Тарнысан арқылы сапарға шыққан жолаушылар енді құрылыстың қызуына байланысты әкімшілік ғимаратқа дейін бірнеше метр жаяу жүруге мәжбүр. Кісілерді алып келеміз аэропортқа, бірақ балалы адамдар бар, жүктермен болады. Әрине, ыңғайсыз, қашықтау. Бірақ енді өткізбегенсін, не істейсін? Осы жерден қайтасыз. Қарашығанақ Petroleum Operating компаниясының есебінен жүзеге асырылып жатқан құрылысқа жауапты Construction Group құрылыс компаниясы. Бағдарламамызды одан әрі қарай апта ішінде орын алған өзге де елеулі оқиғалармен жалғастырамыз. Назарларыңыз экранда болсын. Сыбайлас жемқорлық туралы хабарлаған немесе жемқорлыққа қарсы күресте көмек қолын созған азаматтарға бір жылға ақшалай сыйақы беріледі. Бүгінде сыбайлас жемқорлық жолымен алған қаражаты немесе келтірілген залал сомасы 1000 айлық есептік көрсеткіштен 2 917 000 теңгеден аспаса, құқық бұзушылық фактісі жайлы мәлімдеген тұлғаға төленетін ақы қылмыстың ауырлығына байланысты. 30-дан 100 айлық есептік көрсеткішке дейінгі соманы құрайды. Сыбайлас жемқорлық фактісі аталған сомадан артық болса, сыйақы 10% құрайды. Бірақ 4000 айлық есепті көрсеткіштен аспайды. Яғни 11 миллион 668 мың теңге төленуі мүмкін. Жыл басынан бері 2 облыс тұрғынына сыйақы берілген. Айта кету керек, ынталандыруды қаржыландыру республикалық бюджет есебінен жүзеге асырылады. Атырау қаласында биыл субұрқақтар іске қосылмай қалуы мүмкін. Жаз мезгілі болса, сынап бағанасы жоғарғы температураны көрсететін облыстың тұрғындары үшін бұл үлкен проблема. 25 субұрқақтың жартысы былтыр жөндеген мердігер мекеменің жауапсыздығынан іске қосылмай қалған. Облыс орталығында әсемдік пен жан сергітер әсер сыйлап, маржан су атқылаған субұрқақтар санаулы. Оның өзі белгілі бір уақытта ғана іске қосылып, кері ажыратылады. Қаладағы 25 субұрқақтың 9-ын былтыр мердігер мекеме толықтай жаңартып, іске қосуы тиіс болатын. Нәтижесіз қалған жұмыс үшін бүгінде әкімдік аталмыш мекемемен бітімге келе алмай жүр. Ал қаладағы 9 субұрқақ әлі сол қалпа, жұмыс жасамайтын күйде. Құжаттар шілде айында мемлекеттік сараптамадан өтетін болса, оның өзі 45 күн уақыт алады. Қыркүйек айында сессияда қаражат сұратылып, тендер жарияланатыны тағы бар. Жауаптылардың дерегіне сүйенсек, биыл жаз мезгілінде атыраулықтар қалған субұрқақтардың іске қосылғанын көрмеуі де мүмкін, себебі құжаттар жаз мезгілінің аяғына тәмен бітсе, күн суытып, субұрқақтарды қосудың қажеттілігі болмай қалары анық. Цифрлы Қазақстанда ауыл халқының бәрі бірдей заманауи технологияны пайдаланып отыр деп айту қиын. Электронды үкімет қызмет түрлерін автоматтандыруды қолға алып, онлайн отырып тіркеліп қашықтан оқуды меңгеріп жатқанымызда ауылдықтар мұның бәрінен мақұрым қалып отыр. Цифрлық даму министрі бүгінде 6,5 мыңға жуық ауыл болса, соның 5300-інде интернет бар, бірақ бәрінде бірдей сапалы байланыс жоқ дейді. Бағдат Мусин 2023 жылға дейін ғаламторсыз отырған 1200 ауылдың тең жартысы заманауи игілікке қол жеткізеді деп сендіреді. Интернетті армандап шаршаған ауылдарға шетелдік компаниялармен келісімге отырып, интернет тартудың пилоттық жобалары іске асырылмақ. Ол ауылдардың мәселесін екі жолмен шешеміз дейді министр. Бірінші жолы радиожиеліктер арқылы, екінші жолы төмен орбиталы жерсерік топтар арқылы интернет жеткізу көзделуде. Келесі жылдың аяғында интернет сапасы нашар 510 елді мекендегі жағдай түзелмек. Ал интернет мүлдем жоқ елді мекендердің тең жартысына төмен орбиталы жерсерік топтары арқылы байланыс жеткізіледі. Ал интернеті жоқ ауыл балалары пандемия барысында қашықтан сабақ оқи алмай қалды. Сондай-ақ министр брифинг барысында атышулы ашық қосымшасына келесі аптадан бастап вакцина алғандардың мәртебесі енгізілетінін айтты. Хабарымызды одан әрі қарай жалғастырамыз. Еліміздің барлық аймағында мал жайылымдылық жерлер жетіспейді. Жайылымдылық жер тапшылығы еліміздің барлық өңірінде байқалады.
статистикаға сүйенсек, Қазақстанда шамамен 185 миллион гектар жайынбылық жер бар. Олардың ішінде ауыл шаруашылық тауарын өндірушілерге 73,14 миллион гектар жер бөлінген. Қарапайым халық үшін жайынбылық жер тапшылығы 32 миллион гектардан асады. Ауылдық жерлерде 7,7 миллион адам немесе ел халқының 40%-нан астамы тұрады. Бұл ретте бүгінде жеке шаруашылықтарда ұжымдасқан шаруашылықтарға қарағанда 2 еседен аса мал ұстайды. Мал басының шамамен 80%-ке жоғы ауылдың маңында жайылатындықтан елді мекендерден 5-6 шақырым радиустағы жайылымдылық жерлер тозған. Мәселен, Атырау қаласынан 100 шақырым қашықтықта орналасқан Ақжай ауылының тұрғындары наразылық білдірді. Онсызда өлместің күнін көріп отырған халық бар айналысатын кәсібіміз төрттілік бағу еді. Оғанда мүмкіндік бермей отыр деп налыйды. Ауыл әкімдігі жайылымдылық жерді егісігуге кәсіпкерлерге берген көрінеді. Махамбет ауданы Ақжайық округының тұрғындары бағып отырған төрт түлігінің қызығын көріп, ірімшікпен аққа қол жеткіз алмай отыр. Оған себеп ауылдағы жайылымдық жерлердің егістікпен айналысатын кәсіпкерлердің қарамағына өтуі. Онымен қоса кәсіпкерлер егістік жерді сыммен қоршап, шұңқыр қазып, мал өте алмайтындай қорған жасап қойған. Бәрін қазып тастаған. Мына мал өте алмайды, малымыз құлап атыр. Өліп атыр, мына жігіттер осы ауылдың нелерінің бәрі куә. Ауылдық жерде тұрғасын халық осы күн көріс, мал мен күн көріп атырмыз. Басқа табысымыз жоқ. Енді президенттің өзі де солай айтып атыр ғой жаңағы мал мен күн көру керек деп. Онсыз да ақсап тұрған ауыл шаруашылығын дамуына азды болса үлес қоссақ дейтін тұрғындар ауыл әкімдігінің халықпен санаспайтынына ашулы. Ақжайықтықтар биылғы жауынның жиі болуының арқасында төрт түліктерін аман сақтап әзірге амалдап отырған көрінеді. Басқадан біз сатып алдық. Бірақ та ережеге сәйкес каналдың тормы арақашықтығын сақталмаған. 30 метрдің шындығында 30 метр болу керек. Қазірде көріп отырған 5 метр айналасында. Енді бұл малға су ішуге қиындық туғызып тұр бір жағынан. Біз сұрайтынымыз осы ығыстырылуын сұраймыз. Мемлекеттік бағдарлама негізінде заңды түрде егістік алқаппен айналысып жүрген кәсіпкерлер халық арасынан бой көрсетпеді. Себебі бұл қателік бізден емес деп ат бойларын ала қашқан, қажет болса сотта жүздесетіндерін жеткізді. Ал жергілікті тұрғындардың пікіріне құлақ аспаған ауыл әкімдігі құнарлы жердің қызығын неге көрмеске? Қажет болса қырда да мал жаюға арналған жер бар деп қосымша дерек келтірмек болды. Енді аудан әкімде маған айтқаны, жер берілу керек, жерді манағы налогын төлеу керек, бос жатқан жердің бәрін беру керек деді. Сондықтан 5 километр жерден ары қарай біз жерді беріп, сол бойынша қазір сол жігіттермен қоян қолтық жұмыс жасап жатырмыз. Қырға былтыр облыс әкімінің басшылығымен 80 гектар жерге капремонт жұмыс жүргізілді. Соның бәріне мал су ішіп, соның бәріне манағы малдың жайылып жататын жайылымдық жерлер бар. Енді мен тұрғындардың айтқанымен келіспеймін. Тұрғындармен аталмыш мәселе алдын ала талқыланып па еді деген сауалға әкім ауыл арасынан қоғамдастықтың өкілі атанғандар егістік алқапқа келісім бергендігін дәлел ғып келтірді. Құнарлы жерде егін піскен шағында тұрғындар қалағанын алып жүріп, енді міне жер бермейміз деп шу көтергені таңғаларлық дейді. Алайда ауыл тұрғындарының ашынуы бекер емес, мал жаюға арналған өзге жайылым алқаптары ауыл тұрғындары үшін алыс әрі қолайсыз көрінеді. Райымбек Әділгерейұлы, Айбек Байзақов, ТДК42, Атырау облысы. Орал қаласында бірнеше күннен бері жауған толассыз жауын коммуналдықтарды әбден састырса, Маңғыстау өңірінде мал жайымдық жерлері жетпейді. Бұл жерлерде қуаңшылық орын алуда. Маңғыстауда қуаңшылықпен мал қырылып жатыр. Маңғыстауда қуаңшылықтың салдарынан 3 айда 1400 бас мал қырылды. Биыл жаңбыр жоқ, далада төрттілікке талғажау болатын шөп шықпады. Соның кесірінен шаруалар мал азығын қымбатқа сатып алуға мәжбүр. Жығылғанға жұдырық, енді құдықтағы жер асты сулары да тартыла бастады. Осыған байланысты шаруалар аймақта төтенше жағдай жариялауды сұрайды. Көз көрген машылар қазіргі жағдайды жұт деп бағалайды. Жағдайды көзбен көрген үкімет жанынан құрылған жұмыс тобы енді бір шешімге келмек. Жемшеп сатып алу үшін бүгін облыстық бюджеттен 107 миллион теңге бөлінді. Бұл қаражатқа Ақтөбе, Қостанай, Батыс Қазақстан облыстарынан мал азыға келінеді. Әсіресе биылғы жыл шаруаларға тым ауыр соғып отыр. Жауын-шашынның болмауы, тасымалданатын жемшептің жетіспеуі, ыстықтың ерте түсуі, мұның барлығы төрттіліктің күтіміне кері әсерін тигізгелі тұр. Өңірдегі шаруалардың жеке малына қажетті азық қамдау үшін өткен аптада облыс әкімінің тапсырмасымен шұғыл жұмыстар қолға алынған еді. Мәселе қалай шешіліп жатыр? Өңірдегі меншікті тілшіміз Әсел Тұмашқызы тарқатсын.
Маңғыстауда қуаңшылық салдарынан соңғы 3 айда 1400 бас мал қырылған. Жығылғанға жұдырық, басқа өңірлерден тасымалданатын жемшөп бағасы былтырға қарағанда да қымбаттап кеткен. Фермерлер енді аймақтағы жағдайға назар аударуды сұрайды. Солардың бірі Ырзабек Атшыбаев. 10 жыл бойы тірнектеп көбейткен мал басы биыл жайылым жоқтығынан азайып кеткен. Енді қуаңшылықтан мал түгел арам өлеме деп алаңдайды. Ешқандай шөп өспей жатыр, ешқандай. Үкіметтен де көмек шамалы. Шөп дейтін қазір бір түгі 1800 теңгеден кем емес. Кебек дейтін 2200-2400 теңге. Оны енді фермерлердің жағдайы өте соны сатып алуға келеді деп ойлай алмаймын. Осыдан 3-4 жыл бұрын 700-800 теңге болатын еді шөп. Бір түк шөп. Қазір 2 есеге қымбат түсіп кетіп отыр. Бүйте беретін болса бағып отырған сандай малымыздан айырып қалатын түріміз бар. Былтыр аймақта 5000 мал қырылған, ал биыл құрғақшылықтан жылқының 15%, қойдың 14%, ал түйенің 4% шығын болды. Ол аздай шаруалар құдықтағы жерасты суларында тартыла бастағанын айтады. Осы мәселеге байланысты өңірде жедел штаб құрылды. Атқамінерлер Ақтөбе облысына аттанып, келіссөз жүргізіп жатыр. Маңғыстау ауданын, Қобда ауданымен бірге жауапкершілікке осы меморандум арқылы жұмыс жасайтын боламыз. Енді қазір көріп отырғандарыңыздай, бізге қазір осы Қобда ауданы 10 мың гектар жерді осы маусымдық шабындыққа беруге өз келісімін беріп отыр. Сондықтан да Маңғыстау облысынан осы ниет білдіруші кәсіпкерлер болса шабындыққа қатысты. Осы жерге келіп барлық мүмкіншілік бар. Ақтөбеден жайылым жерді уақытша алу бойынша келіссөздер әлі де жүргізілмек. Басты мақсат өңірдегі 5 ауданның шаруалары шөпті тікелей ала алатындай мүмкіндік жасау. Сондықтан облыстық қазынадан қаражат бөлуде қарастырылып отыр. Әсел Тұмашқызы, Амандық Аманқұлов, ТДК 42 арнасы, Маңғыстаудан. Санитарлық дәрігердің қаулысына сәйкес қалааралық автобустардың жүруіне рұқсат берілді. Енді карантин талаптарының жұмсаруына орай жұмысын бір тоқтатып бір жалғастырып жүрген автовокзал жұмысына қан жүгірмек. Бұрындары Оралдың автовокзалына жолаушы көліктері 8 бағытқа қатынайтын еді. Қазір рейстердің саны қысқаруына байланысты тек Атырауға ғана автобуспен жетуге болады. Өздеріңізге аян, бір жылдан аса уақыт автовокзал жұмысы тоқтап тұрды. Бір жылдан соң карантиндік шектеулер жеңілдеп, қалааралық автобустар 4 наурыздан бастап жүре бастады. Алайда ай жарым уақыт өткен соң өңір ауру таралу көрсеткіші бойынша қайтадан қызыл аймақтар тізіміне еніп, қалааралық автобустар қызметі тағы да тоқтады. Жұмысына кіріскен тасымалдаушы кәсіпорындарда жалпы саны 200-ге жуық қызметкер бар. Жұмысшылар осы уақыт аралығында мүмкіндігінше басқа қызметке тартылыпты. Сала мамандары Оралдан ресеймен қоса 7 бағытқа қатынайтын автобустар эпидемиологиялық ахуалға байланысты біртіндеп жұмысын қайта бастайтынын айтты. Толығырақ Ажар Хамит қызының бейнематериалында. Жаңадан шыққан санитарлық дәрігердің қаулысына сәйкес автовокзалдың жұмысына рұқсат берілді. Қазіргі таңда Орал қаласынан Атырауға ғана қатынауға болады. Рейс күніне бір-ақ рет жүреді. Автовокзал қызметкерлері қазіргі таңда рейстермен қатынайтын жолаушылардың қатары сиреген айтады. Тіпті 50-ге жуық жолаушыға арналған автобус тек 10 шақты адамды көрші қалаға тасымалдайды екен. Ал Ақтөбеге қатынайтын рейсті жолаушылардың жоқтығына байланысты мүлдем жауып тастаған. Біздің сұрауымыз, біздің өтінішіміз тек Қазақстан көлемінде емес, жалпы Россия шекаралас бағыттағы маршруттарды ашуын өтінеміз. Бұл тек біздің емес, жалпы бұл халықтың сұранысы. Жақсы, қанша рейс қатынайды, қайда? Күні бүгін қалааралық деңгейдегі тек Орал Атырау бағытындағы сағат таңғы 9-да билет құны 4500 теңге солай қалды. Тек бір бағытта қазір жүрген. Ақтөбеге? Ақтөбеге кісілер жоқ. Біздер аштық, яғни жолаушы болмағасын билет сатылды, ешкім келген жоқ. Сосын біздер қазірше тоқтатуға мәжбүр жүрміз. Бұрындары Оралдың автовокзалынан 8 бағытқа қатынауға болатын еді. Қазір пандемия мен карантин шектеулері және шекараның жабықтыруына байланысты тек ел ішінде қызмет көрсетуге ғана рұқсат берілген. Осыған дейін көрші елге жолаушыларды тасымалдаған автобустар қаңтарылып бос тұр, ал темір тұлпарлардың жүргізушілері рейс болмағасын жұмысынан қағылған. Бірі отбасын асырау үшін өзге жұмысқа ауысса, енді бірі автопаркте өзге қызметті атқарып жүр. Халықаралық рейстің болмауынан жолаушылар да зардап шегіп отыр. Себебі ұшақпен ұшуды көпшіліктің қалтасы көтермейтіні жасырын емес. Мы простаем уже год
Бір жылдан астам уақыт бойы халықаралық рейстер тоқтады. Бұрындары Ресейге 6 бағытқа қатынайтын едік. Қазір шекараның жабық болуына байланысты рейстер тоқтады. Осы жағдайға байланысты жүргізушілердің басым көпшілігі басқа жұмысқа ауысып кетті. Енді 15 шақты адам осында жұмыс жасаймыз. Шекараның ашылуын тағатсыздана күтіп жүрміз. Автовокзалдың өкілдері карантин мен пандемия кесірінен 520 миллион теңгеден астам шығын келгенін айтады. Ажар Хамитова, Нұрлан Кунашев, Рустам Жұмашев, ТДК-ғыр екітелернасы. Міне қымбатты телекөрермендер, апталық ақпар бағдарламасы осымен аяқтала келді. Хабарымыздың келесі бөлігі «Қылмыстық хроника». Онымен әріптесім Айдос Мәлігілі таныстырады. Эфирде амандықпен жүздескенше. Армысыздар, бұл қауіп-қатер айдары. Каспий теңізінің жағалауында заңсыз балық аулаумен айналысатын браконьерлердің базасы табылды. Қалың қамыс арасына жасырылған балықшылардың тұрағы Жылыой ауданы аумағында орналасқан. Браконьерлер базасы тікұшақпен рейд жасау кезінде анықталыпты. Бекіре аулайтындар күрке ішін азық-түлікпен киім-кешекке толтырып тастаған. Ит пен құс инспекторлар кезігіп қалса, қорғанатын қару-жарақпен оқ-дәрілерді де сайлап қойған екен. Также рядом с базой обнаружены два самодельных вездехода. Арнайы операция кезінде екі жол талғамайтын көлікпен рұқсат етілмеген құралдар салынған үш резенке қайық табылды. Сондай-ақ жеті қапшық ау құралдары және ішінде бар жағдай жасалған күрке де бар. Инспекция қызметкерлері лагерді бұзып, техника мен жүзу құралдарын толығымен тәркіледі. Қарақшылық жасаған күдіктілер ұсталды. Атырау облысының екі тұрғыны шаһардағы несиеге ақша берумен айналысатын мекеме ғимаратына басып кірген. Кассада отырған К есімді азаматшаны пышақпен қорқытып, 50 мың теңгеден астам ақшаны алып кетіпті. Жәбірленуші дереу 102 номеріне хабарласқан. Нәтижесінде 10 минут ішінде екі ер адам алысқа ұзамай ұсталды. Күдіктінің бірі таксиге отырып қаладан шықпақшы болыпты. Атырау облысының қос тұрғыны да бұрындары да істі болған екен. Олардың жас шамалары 20-25 жас аралығында. Сейчас возбуждено уголовное дело по статье разбой. Қазіргі таңда күдіктілерге қатысты қарақшылық, яғни Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 192-ші бабының 2-ші бөлігіне сәйкес сотқа дейінгі тергеп-тексеру амалдары басталды. Тінту кезінде айғақ заттары ретінде пышақ табылды. Тәркіленген заттар сараптамаға жіберілді. Күдіктілер уақытша қамау изоляторына қамалды. Орал қаласында 3 жасар сәби терезеден құлап мерт болды. Ол сол күні Желаев кентінен облыс орталығына қонаққа келген екен. 5-ші қабаттан құлаған бүлдіршінді облыстық балалар ауруханасына жеткізеді. Алайда кішкентай бала алған жарақаттарының салдарынан еш жемей жан тапсырған. Сала мамандары бұл биылдыққа облыс аумағында терезеден құлау оқиғасы бойынша тіркелген 3-ші факт екенін айтады. Барлық жиһаз дивандарды терезе алдынан алып тастаңыздар. Барлық нелерді баланың терезеге шығушы болатын себепші болатын жиһаздарды. Сонымен қатар терезеге мына арнайы құлыптар, арнайы ограничительдер қойып орнатқандарыңыз дұрыс. Судьяны қымбат иіс су мен ақша беріп сатып алмақшы болған. Ақтауда соттың ғимаратына тұрғын қымбат иіс су мен ақша тастап кеткен. Белгісіз әйел Маңғыстау облыстық сотының судьясына осындай сәлемдеме қалдырып кеткен. Келіншек сот ғимаратына келіп, судья Ғабит Бастаубаевпен кездескісі келетінін айтқан. Есік алдындағы күзет оны ішке кіруге рұқсат жоқ екенін ескерткен. Алайда алған бетінен қайтпаған әйел пакетті қызметкерлерге беріп, судьяға сәлемдемен жеткізуді сұраған. Қазір судьяға ауыз бастырық бермекші болған белгісіз әйел іздестіріліп жатыр. Жедел тергеу тобы, тобының арлан арнайы тобы аталған пакетті ашып, оның ішінде 300 мың теңгемен бірге ақ қорапқа оралған заттың барын анықтады. Қорапты алдын ала жарылғыш зат бар жоғын анықтау мақсатында іс-әрекеттерін жүргізіп, оның ішінде жарылғыш заттың жоғын анықтағаннан кейін қорапты ашу кезінде одан иіссу алынды. Қазіргі уақытта тергеу амалдары жүргізілуде. Батыс Қазақстан облысында бір күнде екі адам суға кетті. Қайғылы жағдайдың бірі Круглозерное кентінде болған. Екінші маусым күні таңғы сағат 9-да шамасында 1994 жылғы ер адам тыйым салынған жерде шомыламын деп ажал құшыпты. Куәгерлердің айтуынша азамат ішімдік ішкен көрінеді. Көшім каналына түсіп батып кеткен жігіттің денесін құтқару жасағы судан шығарды. Дәл сол күні 2005 жылғы жасөспірім шомылуға тыйым салынған жерде жайық өзеніне түсіп батып кеткен. Жалпы жыл басынан бері Батыс Қазақстан облысының су айдындарында 10 адам суға кетті, соның 3-і бала көрінеді. Осы орайда ескертейік.
суға шомылар кезінде қауіпсіздік шараларын сақтанып жүріңіздер ағайын. Орал қаласында дене шынықтыру көшесі Затон Чапаев 2005 жылғы тұрғын мектеп оқушысы суда батып кетті. Өзі балалар суға түсуге барған екен. Сол тағы да жаңағы түсуге болмайтын жерде суға түсіп, белгісіз жағдайда суға батып кетті. Бұл осы аптадағы қауіп-қатер айдарына келіп тіркелген ақпарат. Қауіп-қатер айдарының мақсаты қылмыстың алдын алу. Ал біздің айтарымыз қылмыстың соңы жаза. Аман сау болыңыздар.